Түйенің шұбатын үздіксіз ішуді дағдыға айналдыру, онкологиялық аурулардың алдын алудың ең тиімді жолы. Осындай тұжырымды жасаған отандық дәрігерлер қазақстандықтарға қатерлі ісікпен күресудің тағы да қарапайым бірнеше ережесін ұсынады. Тіпті біз біле бермейтін күлкі мен айқайлап ән айтудың өзі рак ауруының даму тәуекелділігін төмендете алатын қасиетке ие екен. Сондай-ақ мамандар 35 пен 60 жас аралығындағы азаматтарға жыл сайын скринингтік тексерістен өтіп тұруға кеңес береді. Скрининг сізді сақтайды деп өздері айдар таққан жаңа тәсілмен жұмыс істеп жатқан аймақтың бірі Алматы облысындағы Жамбыл ауданының дәрігерлері. Кеселдің алдын алудағы әдістер қарапайым. Аудандағы 35 пен 60 жас арасындағы әр тұрғының үйіне скринингтен өтуге келіңіз деген хабарландыру таратумен айналысатын арнайы жұмыс тобын құрған. Ал нәтижесінде көптеген науқастың алғашында жанға батпайтын дертіне дауа дарыды дейді. Белгілі бір жастағы адамдарды тексеру жұмыстарын жүргіземіз. Сол мақсатпен де біз шақырып жасатамыз. Ал адам халықтың өздері де келіп, мысалы, менің денсаулығымды тексеріп берсеңіз, ауырмай тұрып, қандай ауру табылады, табылмайды екен деп сұранып келсе, ол тіптен жақсы болар еді. Медицинасы озық кореялық ғалымдармен тәжірибе алмасып келген Доғдыргүл Өмірқұлқызы қазақстандықтарға қатерлі іске қарсы қосалқы ем ретінде пайдалануға болатын қарапайым тағы бірнеше ережелердің бар екенін айтады. Мысалы, күлу немесе айғайлап ән айту қатерлі іс мен жүрек қан тамырлар ауруларын болдырмайды екен. Көңіл көтерудің бұл әдісін жапондық ғалымдар 40 пен 60 жас арасындағы 60 мың адамға тәжірибе жүргізу нәтижесінде дәлелдепті. Корея мемлекетіне іссапармен барған кезде біз көрдік, күлкімен емдейді. Кәдімгі біз көрдік адамдарды жаңа кіргізіп алып күлдіріп жатқандар. Адамда гормон счастье деген болады. Гормон счастье деген, сол гормон счастье көп болатын болса, адамда жаңа қатерлі ісік болмайды деген тұжырым бар. Айғайлауда сол тәсілдің бір түрі, жаңағы дауыс қатты айғайлап, жаңағы іштегі бүкіл жаңағы жаман энергия шығады. Сондықтан ән айтудың пайдасын жақындарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Өйткені шылым шегу, қозғалыстың аздығы, дұрыс тамақтанбаудан бөлек күйзеліс те қатерлі ісік ауруларын алып келетін басты факторлардың бірі. Мақсат Толықбай, Информбюро, Алматы облысы.